Баршаңызға сәлем. Бүгін мен сіздермен дәмді, әдемі, ең бастысы сүтпен және миксерсіз әсел пеште жасалатын пирогтың жасалу жолымен бөлісетін боламын. Пирогқа керекті заттардың барлығын описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Ал қазір пирогтың жасалуына кірісетін боламын. Мен ең алдымен ұн мен 3 ас қасық кукурузная крахмалды жақсылап араластырып алып, оны бір шетке алып қоямын. Одан кейін жұмыртқалы массамды дайындайтын боламын. Ал енді үлкенде отызға 4 жұмыртқаны және қантты салып 2-3 есе ұлғайғанға дейін венчикпен араластыратын боламын. Егер сіздің миксеріңіз бар болса, миксермен араластырсаңыз тіпті әдемі болады. Қыздар, біз осы кезде пешімізді қыздырып қоюымыз керек. 250 градуста қыздырып қоятын боламыз алдын ала. Мінекей қыздар, мен жұмыртқа мен қантымды араластырып болдым. Енді бұл массаға сұйық майымды құйып, бұны да жақсылап араластырамын. Ал енді сүтімізді құямыз. Сұйық майымызды, сүтімізді жақсылап араластырып болғаннан кейін жарты шай қасық, менде осы тұста жарты шай қасық ас содасы, 1 шай қасық қопсытқыш, сонымен қатар 1 шай қасық ванильді сахар бар. Ванильді сахар, соны салатын боламын. Жаймен деп ұнды саламын. Бұның арасында кукурузды крахмалда бар. Аз-аздан ұнды салып араластырып бізден. Егер маған қоятын сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазсаңыздар болады. Мен міндетті түрде жауап беремін. Себебі мен арнаны жүргізуде жақында ғана бастадым. Менің каналымдағы видеоларды көріп, лайк басып, қазақша контентті қолдап кетіңіздер. Мен үшін сіздердің әрбір жазған комментарийлеріңіз, жасаған подпискаларыңыз, басқан лайктарыңыз өте маңызды. Сол үшін де қолдап кетіңіздер. Мінекей бізде осындай масса болады. Мен осыны қазір 2 бөлікке бөліп аламын. Осылай 2 ыдысқа екеуін теңдей етіп бөліп аламын. Бір бөлігін шетке алып қоямын. Ал екінші бөлігіне 2 ас қасық какао салып араластырамын. Менде осындай өзіміздің рахаттың какаосы. Міндетті түрде ситадан өткіземіз. Какао ұнтағын жақсылап араластырып болғаннан кейін ыдысымызға дайын массаны осылайынан құйып шығамын. Әркім өз қалауынша жасаса болады. Мен бұл жолы осы тәсілді жасап көрейін деп шештім. Мен пирогтың астын майламадым, тіпті пергамент қағазында қолданбадым. Егер қаласаңыздар, асты жабысып қалады десеңіздер, астын майлап немесе пергамент қағазын пайдалансаңыздар болады. Пирогтың арасына мейіз, жаңғақ, арахис, мак қосып жасасаңыздар болады. Мен бұл жолы қуырылған арахис пен жаңғақты қолдандым. Мінекей қыздар, мен осылайша жаңғақтарымды қойып шығамын. Одан кейін деревянная шпажкамен немесе зубочисткамен пирогымның ақ массасы мен шоколадный массасын жақсылап араластырып алатын боламын.
Одан кейін қызып тұрған пешімізге 150 градуста 40 минутқа немесе 50 минутқа жіберетін боламын. Сіздер өздеріңіздің печкаларыңыз қандай екендігіне қарайсыздар. Мысалы менде әсел печка болғандықтан тез пісіріп шығарады. Қыздар, көріп тұрғандарыңыздай менің пирогым әп-әдемі қып-қызыл болып пісіп шықты. Пирогты суығанға дейін пакетке кигізіп бір шетке алып қоямыз. Одан кейін суығаннан кейін кесіп аламыз. Пирогтың жасалу жолы оңай және үйдегілердің барлығы сүйіп жейтін болғандықтан мен оны көп дайындаймын. Күтпеген жерден қонақ күтетін болсаңыз да осы пирогты жасасаңыз болады. Заттарын салып араластырасыз да печкаға салып қоясыз, ал сіз өзіңіз басқа жұмыстарыңызды жасап жүре бересіз. Бұл пирогты әрбіріңізге жасап көруге кеңес беремін, себебі бұл пирог өте үлпілдек, дәмді және де бір жасағаннан шығатын болады. Міне қыздар, мен пирогты әдемілеп кесіп алдым. Біздің үйдегілер бұл пирогты бір күнде жеп тауысады, себебі үйдегілердің барлығының сүйікті пирогы. Байқаған болсаңыздар, мен YouTube канал жүргізуді жақында ғана бастадым. Каналым қазақ тілінде жүретін болады. Сол үшін де менің каналымды қолдап, қазақша каналды қолдап, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Лайк, комментарий күтемін сіздерден.